Шымкентте кезден жасалған киімдер фестивалі өтті. Қалада ұлттық бояуы бар заманауи костюмдер кең көлемде насихатталып жатыр. Оған Шымкент Pop-up Store дизайнерлік көрмесі ұйытқы болып отыр. Жоба жетекшілері арнайы конференция өткізіп, жоспарларын жеткізді. Көрмеге республикаға танымал дизайнерлер қатысып, үздік топтамасын жұрт назарына ұсынды. Олар ұлттық камзолда бүгінгі талғампаз тұтынушыға ыңғайлап, заманауи үлгіде таныстырды. Күнделікті тұрмыста және жұмысқа киюге арналған үлгілердің кең таңдауы болды. Сондай-ақ балалар киімі де бар. Камзол, бөрік, шапан мен кимешек түрлері асыл тастармен безендірілген. Оюды да орнымен қолданылу қатаң ескерілді, дейді ұйымдастырушылар. Ал дизайнерлер ұлттық киімге сұраныс артқанын айтады. Нарықта жұмыс істеп жатқанымызда барлық процесті Қазақстанда өндіреміз. Яғни өзіміздің жұмыс орындарымыз бар, цехымыз бар. Көптеген адамдарды жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз. Өкінішке қарай бізде мақта-мата өндірісі елімізде дамымаған. Сондықтан шикізаттың барлығын біз шетелден алып келеміз. Мысалына үстімдегі пальто итальяндық Максмара брендінен, соның матасынан, соның өнімінен жасалады. Алайда былай сайып қарасақ, мысалы люксовый брендтің бағасы өте жоғары болады. Себебі ол маркетингке, пиарға өте көп қаржы жұмсайды. Сондықтан дәл осы пальто, дәл осы матадан 1 миллионнан аса ақша тұрады ол жерде. Біз сол шикізатты Қазақстанға алып келіп, бізде жұмыс күші арзанырақ болғандықтан, мысалы жалға алу құны арзанырақ болғандықтан орнымызды, біз оны 10 есе арзан етіп тігеміз. Тура сол пальтоны, мысалы Максмараның матасынан сапалы, минус 20 градусқа дейін жылы ұстайтын, натуральный жүннен жасалған затты, мысалы біз 100 мың, 120 мың теңгеге сатамыз. Былай қарап тұрсаң, енді басқа елдің экономикасына, басқа елдің жаңағы мақтаматы өндірісіне қаржы жұмсағаннан көрі отандық бизнесті дамытқан дұрыс деп ойлаймын. Және біздің көп дизайнерлер осы жылда үлкен еңбек жасап жатыр. Жыл сайын коллекцияларымызды жаңартып тұрамыз, өте сәнге мұқиятпыз, трендтерге өте мұқиятпыз, өзіміздің тұрақты клиенттеріміз бар. Жаңағы тұрақты аудиториямыз бар. Бізді бірінші кезекте сол сән үшін, ыңғайлылық үшін, сапа үшін көп адамдар құрметтейді. Шымкент Pop-up Store фестивалі Шымкент Плаза сауда орталығында 3 күнге созылды. Фестиваль барысында эксклюзивті дизайнерлер топтамаларын сататын көрме ұйымдастырылды. Демеушілер мен жоба серіктестерінің түрлі шеберлік сабақтары, ашық әңгімелері, сән көрсетілімдері, ұтыс ойындары өткізілді. Айта кету керек, жыл сайын өтетін жиын сәнді және стильді адамдардың, шығармашылық тұлғалардың, қызығушылығы ортақ жандардың мерекесіне айналған. Бұл 12-ші маусымы. 12-ші маусым Шымкент Pop-up Store көрмесі болып жатыр. Бұл жерде біз уникальды, яғни ерекше дизайнерлік киімдерді, киімдерден бөлек әкшекей бұйымдар, аксессуарлар, неше түрлі дизайнерлік өнімдер көрсетіледі. Бұл жерде қазір бізде 40-тан астам қатысушылар бар. Тек қана Қазақстан емес, одан бөлек ТМД елдерінен де келіп жатыр. Бұл жерге келсеңіздер, қазіргі трендтегі модадағы ерекше киімдерді көре аласыздар. Гүлназ Асан, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.